Атыраудағы екі мектепте қатарынан үшінші жыл дәстүрлі жүйедегі бағалауды балдық жүйеге алмастыратын жаңа білім беру жүйесінің пилоттық жобасы жүзеге асуда. Жаңа жүйені ұстаздар, ата-аналар мен оқушылар қалай қабылдады? Өңірде номер 17-ші орыс тілді мектеп лицейі мен Исатай ауданы Тұшығыдық ауылындағы Жұмабай Мырзағалиев атындағы орта мектеп пилоттық мектептер қатарында. Қос мектептегі 1-ші, 2-ші, 3-ші, 5-ші және 7-ші сыныптар жаңа жүйемен білім алуда. Оқушылар 1-ші сыныптан бастап халықаралық бағалау жүйесімен 3 тілді 12 жылдық білім сатысына көшеді. Жаңартылған білім беру бағдарламасының негізгі идеясының өзі тәжірибеден теорияға келетіндігі, яғни әрбір оқу мақсаттарын тәжірибе арқылы, іс-әрекет арқылы бала бойына сіңіреді, сол арқылы жаңа оқушыдағы қалыптасқан дағдыларды біз көріп, әрине қуанып отырмыз. Бағалау жүйесіндегі өзгеріс әрине кім-кімді де ойландырды, бүкіл ата-ана да бұған күмәнмен қарады, мұғалімдер де қандай деңгейде болады деген күмән болған болатын басталған кезде, енді қазір мына 3 жылдың тәжірибесінің негізінде бұл бағалау жүйесінің де нақты екендігін, шынайы екендігіне көзіміз жетті. Оқушылар білімі 100 балдық жүйемен бағаланады. Жаңа бағалау тек мұғалімге ғана тәуелді болған субъективті жағдайларды жоққа шығарып, барлық оқушыларға бірдей талаптар қоюға мүмкіндік береді. Яғни дәстүрлі жүйеде кеткен оқушы психологиясы мен санаспау қателігі орын алмайды. Бұл жаңалыққа ата-аналар да оң көзқарас танытып отыр. Бірінші кезде жаңартылған білімге ауысады дегенде бізде үрей болды. Баламыз қалай сіңеді, қалай оқиды деп. Бірақ мектепке келгеннен кейін мұғалімдердің білімділігінің арқасында, балалардың өзінің зейінінің арқасында бұл жаңартылған білім бағдарламасы қиындық тудырған жоқ. Сынақ кезеңі 2019-2020 жылдарға дейін жалғасады. Осы жылдар аралығында тек 12 жылдық білімнің ғана емес, 11 жылдық білім беру жүйесінің стандарты да қатар жүреді. Жаңа білімді жас ұрпақ санасына сіңіру мақсатында білікті мамандарды дайындау курстары, жүйені насихаттау жұмыстары жүргізілуде. Эльвира Рахымжанқызы, Қалши Сатай, Айбек Базахов, жаңалықтар қызметі. В двух школах реализуются пилотные проекты новой системы образования, которая должна заменить традиционную бальную систему оценки знаний. Как воспринимают новую систему педагоги, родители и ученики. Об этом в следующем сюжете. Школа лицея номер 17 в городе Атырау и средняя школа имени Жумабай Мырзагалиева в селе Тущикудык Исатайского района входит в число пилотных школ. Ученики первых, вторых, третьих, пятых и седьмых классов получают образование по новой системе. Основная идея обновленной программы обучения в школе – это оптимальное развитие каждого ребенка на основе педагогической поддержки его индивидуальности. В этой программе учитываются все особенности школьника, такие как возраст, способности, интересы, склонности и особенности развития. На основе трехлетней практики мы убедились, что новая система оценки знаний более объективная. Знания учащихся будут оценить по 100-бальной системе. Новая оценка знаний предъявляет к школьникам одинаковые требования. Первоначально у нас был страх о том, как воспримут новую систему дети. Но я думаю, что благодаря профессионализму учителей новая обновленная программа образования без трудностей была принята школьниками. Испытательный срок продлится до 2019-2020 годов. В этот период времени будет проводиться обучение квалифицированных специалистов на подготовительных курсах, вестись пропагандистская работа. Диана Каримбекова, Эмгуль Хайруна, Калаш Исатай, Айбек Байзаков, служба новостей.